Assalamu alaikum kurmetli okurmandar. Bugün bizden kalamızdağı bir mektepten asxanasından merzimi ötüp ketken tağamdar boyunca arız jazgan bolatın bir atana. Ben Abdurrahim Rustik Majitvich, Şüngert Qalası Karadağlan Sanitariyalık Бақылау Басқармасының басшы орынбасары. Жалпы мына өзіңіздің жолдарыңыз бойынша қаламыздағы соның ішінде мына Қаратау ауданына қатысты білім беру нысандары жаңағы қатысты шағымдарыңыз қалай алды? Ол бойынша мамандар тарапынан толық зерделі жұмыстар жүргізілді. Жоспарлы тексеру нәтижесінде анықталған кемшіліктер бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық туралы кодексінің 425 бабы бірінші бөлігімен тиісті жауаптыларға хаттама толтырып айыппұл салынды. Және де ол жерде көрсетілген кемшіліктерді жою жөнінде басқарма тарапынан тиісті мерзім беріле отырып нұсқама берілді. Айыппұл сомасы қанша? Бізде қазір бұл жерде жеке кәсіпкерге қатысты шағым белгісіз сандарда жататындықтан 425 бірінші бөлігі бойынша 230 айлық есептік көрсеткішінде айыппұл қарастырылды. Яғни арызында көрсеткен жайт өз орнын тапты, шынымен кемшіліктер анықтадыңыздар. Арызыңызда көрсетілген мән жайлар бойынша тексеру жұмыстары жүргізіліп анықталды. Ол бойынша тиісті шаралар көрілді. Мына Қаратау санитарлық денсаулық сақтау министрлік санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің Шымкент қаласының санитарлық бақылау департаментінің Шымкент қаласы Қаратау ауданы және қандай аудан отырады? Қаратау ауданы мен Еңбекші ауданы бір жерде отырады. Қазір жақсы біздің сұрақтарымызға жауап берді. Ары қарай өзіміз жалғастыратын боламыз. Пернеева Айнұр ханым осы басқарманың басшысы бізге Абдурахманов Рысбек Мәжитұлы жауап берген болатын біздің видеоларымызға. Шымкент қаласындағы мектептердің бірінде асханада мерзімі өтіп кеткен, сақтау туралы тәртібі дұрыс сақталмаған тағамдар шықты. Ол тағамдарды білесіздер, біздің балдарымыз жит. Немесе біздің балдарымызға тағайындап береді ас мәзір ретінде. Бұл жерде айта кететін нәрсе, біріншіден балдарымыз біздің болашағымыз, болашағымызға ешкім балта шабуға, белін сындыруға хақысы жоқ. Мектептің бірінде деп айтып жатырған себебім, оны жарайламай қойық, қандай мектеп екен бізде керек болатын болса, видео материалдар бар, оның бәрілігі дәлелденген. Сөйтіп бізге бір көрермен ретінде атана шықты. Атананың білесіздер, көп атаналардың қазір заңдылық біліктілігі жоқ болғандықтан біздің балдар оларға жәрдем берген болатын, біздің юристтер. Сіздер де осы мәселені мұқият бақылап жүрулеріңізді сұранамыз. Бірақ Қазақстан Республикасының заңнамасына келетін болсақ, жеке кәсіпкерлерге моратория жүріп жатыр. Бекерден бекер барып тексеріс жүргізіп, прокурор немесе полиция немесе СЭС немесе бағана денсаулық сақтау басқармасы барып тексеріс жасай алмайды. Неге? Себебі заң бар. Осындай заң оларды қорғап қойған. Бірақ қандай да бір арыз шағым түсетін болса, қандай да бір мекеме немесе ғимаратқа, арыз шағым түсетін болса үстінен, демек қарап тексеруге міндетті. Арыз шағымда менің балам мынандай мектептің асханасынан тамақтанған еді, мазасызданып келді үйге деген толық емес, ол арызға жатпайды. Жатады, жазасыз. Сіздің азаматтық құқығыңызға қатысты жазғаннан кейін сізге қағаз жүзінде жауап береді. Бірақ ол жерде прокуратура тексеру үшін санкция беру керек, рұқсатнама қағаз беру керек. Сол рұқсатнама қағазды ала алмайды сіз. Не себептен? Толық жазылмаған мерзімі, күні, уақыты, қай жерде, мекені, қай қалада, қай мекемеде деген сияқты уақыттары, четкі бәрі товардың бағанағы срогы өтіп кеткен, мерзімі өтіп кеткен, сақтау мерзімі өтіп кеткен, немесе ашылған мерзімі өтіп кеткен, сол сияқты барлығын четкі көрсетіп жазбайынша прокуратура санкция бермейді. Бұл жерде де кішкене кедергілер туындады, атана жазады, жазғанмен аналар қайтарып жібереді, сөйтіп қарап барып тексере алмаймыз дейді. Сөйтіп біздің білікті заңгер мамандарымыз қосылып соған нақты четкі жазып береді, дұрыс па? Осылай құрметті оқырмандар,
Ары карай құрметті кәсіпкерлер, сіздерге блогердің атынан үндеу болады. Біздің болашағымызға, балдарымызға, болашақтарына балта шаппаңыздар. Я, олардың денсаулықтары әрбір ата-ана үшін маңызды. Солардың өмірі үшін өмір сүріп жүрген, жұмыс істеп жүрген ата-аналар өте көп араларымызда. Біле білсеңіздер, қандай тағам болса да, өз қаражаттарыңызды үнемдеу мақсатында мерзімі өтіп кеткен продуктымен, көкөністермен тамақ жасамай қойыңыздар. Біреудің баласы ауырып қалуы мүмкін. Білесіздер, анау басқа бір жерлерде көп болып жатыр ғой, бір мектепте қанша бала ұшынды, қанша баланың іші өтті деген нәрселер көп естіп жатамыз. Осындай белсенділердің себептерімен бір белсенді ата-анамыз артынан қамай жүріп, арызданып, осы ақиқатқа жеткендігінің себебін осыны жариялауға біз мақсат тұттық. Сөйлеп басындағыз. Осыны біз мақсат тұттық. Сөйлеуді. Я, жеке кәсіпкерлерге тиіспеу деген заң бар, бірақ үстінен арыз түссе ғана тиіседі. Арыз түссе ғана тексереді. Мейлі ол қоғамдық тамақтану орындары болсын, мейлі ол жаңағы магазиндер болсын, я, сататын, үлкен продуктын питания сататын магазиндер болсын, разница жоқ. Бәріне толық құқығымыз бар, бізді заң чөтке қылып, неғып қойған, қорғап қойған бізді заңдарымыз. Құрметті кәсіпкерлер, сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға, мемлекет тарапынан сіздерге бөлініп жатырған қаражатқа аянбай тамақтар жасауларыңызды сұранамыз балдарымызға. Сылдырлаған су, ішінде бір түйір еті жоқ, немесе бір кусок нан кешегіден қалып кеткен, олай болмайды. Кәдімгі стандарттарыңызда не көрсетілген, соларды жасауларыңызды сұранамыз. Әрбір бала біздің болашағымыз. Және қазір мектеп алды даярлықтар, нөлевой класс дейміз ғой, және бастауыш сыныптарға барлығына тегін тамақтандыру, ыстық тамақ беріліп қойды. Мемлекет тарапынан қаржы, өте үлкен қаржылар бөлініп жатыр. Соны экономит етпей, қыспай, иә, жасап берулеріңізді сұранамыз. Құрметті кәсіпкерлер, сіздерге Алла береке берсін істеріңізге. Өніп өсіңіздер, көбейіңіздер, өрбіңіздер. Бірақ барлығы адал жолмен болсын деп ізгі ниет білдіремін. Сіз денсаулық сақтау басқармалары және аудан аралық, мына Қаратау, именно Қаратау ауданына жазған ата-аналарымыз бәрі сіздерге алғысын білдіріп жатыр. Және бізден де алғысымыз шексіз сіздерге деген. Осылай нәтижелі жұмыс істей берсеңіздер өте тамаша болады. Жазған арыздарға толықтай заң аясында шара көріп, жауап берулеріңіз өте орынды. Қазір бір кәсіпкерге, сол мектептегі асхана ашып отырған бір кәсіпкерге штраф, айыппұл 230 МРП айыппұл салынды. 230 МРП қанша? 800 мыңға жуық. 800 мың теңгеге жуық айыппұл салынды. Бізде Шымкент қаласында 200-ден астам мектеп бар. Оның ішінде жекеменшік бар және мемлекеттік мектептер бар. Сіздердің де құлақтарыңызға алтын сырға, иә, кәсіптеріңізді адал етіп, дөңгелетіп жұмыс істеңіздер және сапалы тағамдармен қамтамасыз етіңіздер.